із жоғалған 8 жасар бала аман есен табылды баланың атасының айтуынша немересі түскі сағат 13.00 шамасында үйнен ойнауға шығып одан оралмаған қартықысының баланы өз бетінше іздеп нәтиже шықпаған соң полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгінген жоғалған баланы жедел іздестіру шараларына патрульдік полиция полкінің жеке құрамы жұмылдырылып қала аумағындағы тәртіп сақшыларына шұғыл бағыттама берілді үздіксіз іздеу жұмыстарының нәтижесінде бүлдіршін төрт шақырым қашықтта адасып жүрген жерінен табылды два часа пропал менің немерем екі сағаттай уақытқа жоғалып кетті шынымды айтсам мен оны барлық алаңшалардан іздестірдім нәтижесі болмаған соң құқық қорғау қызметкерлерінен көмек сұрадым оларға рахмет немеремді тез арада тауып берді сондай қала тұрғыны алаяқтық туралы арызбен тұран ауданының полиция басқармасына жүгінді жәбірленушінің айтуынша оған танысы жүргізуші куәлігін алуға көмектесем деп уәде еткен өз қызметі үшін қаскүнем ер адамнан үш теңге ақша алып біраз уақыттан кейін қоңырауларға жауап беруді тоқтатқан бұл жайт бойынша жәбірленуші полицияға хабар беріп жәрдем сұраған полиция қызметкерлері 24 сағаттың ішінде алаяқтың кім екенін анықтап полиция басқармасына жеткізді нәтижесінде Сарағаш қаласының 29 жастағы тұрғыны қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 190 жүз бабында көзделген қылмысты жасады деген күдік келінді. сотқа дейінгі оған ешқайда кетпеу және тиісті мінез құлық туралы бұл бұлтартпау шарасы қолданылды нұрлан паизов бауыржан рүстембеков жаңалықтар